Сәлеметсіздерме, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Гүлнұр Жакен. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Пара алғаны үшін 10 жылға сотталған Қазақстан Республикасы кедендік бақылау комитетінің бұрынғы басшысы Серік Баймағамбетов түрмеде соққыға жығылған. Теміртауда өртеніп кеткен саяжайдан адамның дене мүшелері табылды. Қаламыздың 80 жылдығы аясында кеншілер әулетін ұлықтауға бағытталған салтанатты шара өтті. Пара алғаны үшін 10 жылға сотталған Қазақстан Республикасы кедендік бақылау комитетінің бұрынғы басшысы соққыға жығылды. Тексеріс экс-шенеунік Серік Баймағамбетов жазасын өтеп жатқан түзеу мекемесінде болыпты. Бұл оқиғаға қатысты қозғалған қылмыстық іс облыстық прокуратураға тексеруге жіберіліпті. Бірақ құзырлы орган колония қызметкерлерінің бұл әрекеті жайлы нақты ақпарат айтпай отыр. Сондықтан әзірге Серік Баймағамбетовті кім және не себепті соққыға жыққаны беймәлім. Тек түзеу мекемесінің өкілдерімен сөйлесу жұмыстары жүргізіліп жатқан көрінеді. Кеден комитетінің төрағасы 2013 жылдың қаңтар айында ірі көлемді пара алды деген баппен 10 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Теміртауда жаға ұстататын жағдай орын алды. Жергілікті саяжайлардың бірі өртке оранып, ішінде бір адам тірідей жанып кеткен. Оқиға орнына жеткен полицейлер әрге адамның мүрдесін сараптамаға жөнелтіпті. Алайда апаттан кейін өрттен қалған үйіндіге қорқа басып таяған көршілері сол жерде шашылып жатқан адамның дене мүшелерін көріп, шалқаларынан түсе жаздаған. Они просто не искали. То, что на виду было, забрали. На виду было, забрали, наверное. Это точно. Часть тела, потому что видно, да. Ну да, это же кусок тут да. Валяется какой-то. Кость. А, точно. Да, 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 что такое, видите. Бұл оқиға осыдан үш күн бұрын болған. Араққа сылқия тойып алған шешесі баласымен сөзге келіп баспананың есігін ашпай қойған екен. Көршілері таңға жуық өрттің иісінен ояныпты. Тез арада жан-жаққа хабарласып, тілсіз жауды ауыздатқанымен іштегі әйелді құтқару мүмкін болмаған. Таңғы төрттер шамасы еді. Түтін барлық саяжайды алып кетті. Біз тез арада өрт сөндірушілерге хабарластық. Олар келіп барлық жерді тексерді. Бірақ мұқият болмапты. Біз будканың іші жинастырып жатқанда тауып алдық. Масқара ғой. Енді саяжай қызметкерлері көршісінің жансыз денесінің бөлшегін қайда тапсыратынын білмей әлекке түсуде. Ал төрт күннен бері құрт пен құмырсқаға тамақ болған марқұмның дене бөлшегін ішкі істер департаментінің мамандары жоққа шығарып отыр. Айтуларынша әйелдің дене мүшелерінің барлығы жиналып алынған, қалғаны жалынан күлге айналыптымыз. Алайда көршілер тауып алған мына іріп шіріген мүшенің қайдан шыққанын олар әзірге айта алмай отыр. Гүлназия Мерханқызы, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Астана Теміртау арасын жалғайтын төрт жолақты тас жолы әлемдік талапқа сай салынуда. 2013 жылы мемлекет басшысының тікелей тапсырысымен қолға алынған тас жолы құрылысы 2016 жылы іске қосылады деп күтілуде. Индустрия және жаңа технологиялар министрі Әсет Исекешев елімізде тұңғыш салынып жатқан ерекше жол құрылысының жүргізілу барысымен танысып қайтты. Қаламызды елордамызбен байланыстыратын жолда осы уақытқа дейін жол тығыздығы қиындық туғызып келген болатын. Соның алдын алу мақсатында қосымша екі жолақ салынып, толықтай құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Тіпті беріктігі өте жоғары бетон төселіп, осы жол арқылы 5 бағытқа бірдей қатынауға мүмкіндік ашылмақ. Бюджеттен 5,6 миллиард теңге бөлінсе, бүгінгі таңда 2,1 миллиард теңге қаржы игерілді. Үш көпір мен басқа да құралдарды орнатып, келесі жылы істі толықтай аяқтаймыз. 171 шақырымға созылған аралықтың бүгінде 109 шақырымының құрылысы басталып кетті. Әзірге мұнда 5 мердігер компания мамандары жұмыс істеуде. Құрылыс алаңдарында жалпы 650-ге жуық құрылыс техникалары пайдаланылып, мыңнан астам адамның күші жұмылдырылған. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев министрмен кездесу барысында шешімін таппай тұрған мәселелердің жігін тарқатты. Жаңа тас жол құрылысы қарқынды жүргізілуде. Алайда тас жолдың бойында орналасқан кәсіпкерлерге үкімет тарапынан қолдау болса, сонымен қатар Теміртау-Қарағанды бағытындағы жол құрылысы республикалық қазынадан қаржыландырылса деген де ұсынысым бар. Жол құрылысын салуда басты ерекшеліктердің бірі құрылыс техникасының бетон төсеп қана қоймай, сапасында бақылай алмақ. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың министр мырзаға айтқан ұсыныстарда жақын арада шешімін таппақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шағын жарнамалық үзіліс арнамыздан ажырамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен.
Торговая марка «Галдин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Хабарымызды жалғастырамыз. Педагогтардың дәстүрлі тамыз конференциясы білім берудегі инновация және тұлғаның тұрақты дамуы тақырыбында өткізілді. Онда облыс әкімі білім және ғылым министрлігінің өкілдері, мәжіліс депутаттары және шетелдік қонақтар мен аймағымыздағы сала мамандары қатысты. Пленарлық отырыста 2013-2014 оқу жылының қорытындысы талқыланып, алдағы уақыттағы жоспарлар да қарастырылды. Қарағанды облысында 13 жоғарғы 78 кәсіптік білім беретін оқу орны мен 537 мектеп бар. Оларда 18992 педагог дәріс береді. Бұл білім ордалары заман талабына сай қажетті жабдықтар мен жабдықталу үстінде және инновациялық білім беру үрдісі жалғасуда. Бүгінгі таңдағы өзекті мәселенің бірі кадр тапшылығы болғандықтан ол жұмыстар қолға алынуда. Біздің облысымызда да білім беру саласында нақты шаралар қолға алынып, жүйелі жұмыс жүргізілуде. Аталған салаға бөлінетін қаржы көлемі жыл сайын өсіп келе жатыр. Қаражат көлемінің артуы жаңа балабақшалар мен мектептер салуға, заманауи жабдықтауға, инновациялық жобаларды қолға алуға, педагогтердің біліктілігін арттыруға мүмкіндік береді. Тамыз конференциясына онлайн режимінде барлық қалалар мен аудандар қатысты. Олар тікелей облыс әкімінің және білім басқармасының нұсқауымен шара барысында өз өңіріндегі білім беру жүйесімен таныстырды. Биылғы жылы республикада алғаш рет облыс бюджетінен бөлінген қаржыға білім ал ақпараттық сайты жасақталған. Оның да тиімді тұстары қарастырылуда. Білім ал жүйесін 100% пайдаланудың негізгі артықшылықтары біріншіден, яғни адамдық фактордан болатын әртүрлі қателіктер мен кемшіліктерді болдырмау. Екінші артықшылығы бұл адамның әртүрлі талдау, есептер жасаудағы уақытын өндіру. Біздің облыстағы ерекшелік аз қамтылған мектептердің көптігі. Онда дарынды балаларды оқыта алмайды. Педагогтар өз саласынан тыс жауапты жұмыстарға жегіледі. Заңсыз қысқарған сыныптарға бөлінеді және техникалық базасы төмен болады. Сонымен қатар облыс әкімі еңбек сіңірген ұстаздар мен жас мамандарды марапаттады. Аймақтағы білім ошақтарына дипломмен ауылға бағдарламасымен жіберілген жастарға облыс әкімі арнайы сыйлықтар тапсырды. Сондай жас талаптың бірі Ақпай Қызылбай ауылындағы 24-ші мектепке жолдама алған Арғын Әлібаев өз қуанышымен бөлісті. Мен өте қуаныштымын. Облыс әкімінің қолынан осындай сыйлық алғанымызға, бірақ ұстаздық өте қиын жұмыс, ауыр жұмыс білеміз. Осындай жұмысты арқамызға ауыр жүктің түсіп тұрғанын білеміз, бірақ елбасының сенімінен шығып, аянбай еңбек етуге біз ант етеміз. Жаңа оқу жылы қайырлы құтты болсын дегіміз келеді. Жиын қорытындысында білім саласында 15 негізгі бағыт анықталды. Олар 2017 жылға дейін менеджмент жүйесін енгізу, пән мұғалімдеріне жазғы мектептер жұмысын жүргізу, мүмкіндігі шектеулі балаларға кәсіптік колледждері ашу жүйелері алдағы уақытта енгізілмек. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, 1-ші Қараған телеарнасы. Мүліктерін жария етушілер қылмыстық және әкімшілік жауапкершіліктен босатылады. Бұл туралы бүгін 2-ші деңгейлі банк өкілдері мен Қазпошта мамандары мүлікті заңдастыруға байланысты соңғы жобаны талқылағанда мәлімдеді. Аталмыш жоба елімізде 1-ші қыркүйектен бастап заңды күшіне енбек.
Қаржы институтының мамандары заң жобасында мүлікті жария етудің негізгі қағидаларын айқындады. Атап айтқанда, азаматтар үшін ақшаны заңдастыруды жеңіл әрі қол жетімдету арқылы оны мемлекет экономикасында еркін пайдалану болса, екіншісі ақшаны заңдастыру құралында еркін таңдаудың берілуі. Жария етілген ақшамен салық салу мақсатында табыс ретінде танылмай және тиісінше жеке табыс салығы салынбайды. Сонымен қатар жария ету субъектілері бірқатар баптар бойынша қылмыстық және әкімшілік жауаптылықтан босатылады. Мамандардың айтуынша қабылданған құжатқа сәйкес заңдастыруға ақша, құнды қағаздар және заңды тұлғалардың жарғылық капиталына қатысу үлесі жатады. Ұсынылып отырған заңдастыру процедурасы бойынша ақша екінші деңгейлі банктерге ашылып арнайы жинақ есеп шотына аударылады. Одан ары азаматтар заңдастыру тетіктерін өз еркімен таңдай алады. Содан соң ақшаны 5 жыл ішінде екінші деңгейлі банктердің және Қазпоштаның есеп шоттарында ұстауға болады. Бұл ретте қаржысын заңдастыратын салымшы нарықтық ставкаға сәйкес сыйақы алып отырады екен. Егер ақшасын заңдастыратын азамат осы тетіктерді пайдаланғысы келмесе, онда ол өзінің ақшасына заңдастырылатын ақшаның 10% мөлшердегі алымын бюджетке төлей отырып, өзінің қалауы бойынша игілік етуге құқылы. Сөз соңында Қаржы институтының директоры Дәуренбек Мажитов заңдастыру мерзімі ағымдағы жылдың 1 қыркүйегінен 2015 жылдың 31 желтоқсанына дейін жалғасатынын ескертті. Гүлназ Мирханқызы, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың 80 жылдығы аясында кеншілер әулетін ұлықтауға бағытталған салтанатты шара өтті. Сахна төрінен кен орында қызмет атқарған барлық әулет мүшесінің тәжірибесін біріктіргенде 220 жыл өндіріс ошағына адал қызмет атқарған отбасыларда орын алды. Қарағанды қаласының әлеуметтік экономикалық дамуына сүбелі үлесін қосқан өндіріс мамандары үшін аталмыш мерекелік шара жыл сайынғы дәстүрге айналған. Қара алтынды өндіру саласында отбасымен талмай қызмет еткен Апсатовтар әулеті. Кен орнына алғаш кіргенде 4 ағайынның басы бір кеншіке тоғысқан көрінеді. Қазір аталмыш өндірісте жұбайларымен еңбек етуде. Кен жұмысының қыр-сырын жіті меңгерген Марал Жанбиесов болашақта балалардың кенші болғанын қаламаймын дейді. Төртеміз осы еңбегімізбен оның оқытып барлығын енді әрине бұлардың шақтығы барғандарын беледі. Қарымсақовтар әулетінің үлкен буыны қазір артта қалған бейнет ауыртпашылығының зейнетін көріп отырған Қалқаман ата бұрынғы өндіріс орнында жұмыс жасау ерікпен пара-пара еді дейді. Шахта бұрынғы біз істеген кездерде шахта кішкене аздап қиын халде. Ондай бір керемет нелер болған жоқ. Бірақ шахтаның жұмысын дұрыстап істеу үшін өзімізде де еңбек етуге тура келді. Өндіріс ошағының аяғын көтерген кеншілерді құрметтеп, олардың жетістігін насихаттау мақсатында өткен концерттік бағдарламаның соңында Саржалау кинотеатры мен жастар ісі басқармасының ұжымы біріге отырып, кеншілер әулетіне бағалы сыйлықтармен марапаттау қағаздарын ұсынды. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Қаламызда тамыздың 22-сі мен 28-і аралығында өтетін мәңгілік ел ұранымен мемлекеттік тілді насихаттау мен дәріптеу акциясы басталды. Астанада тұсауын кескен бұл шара кеншілер шаһарында жалғасын тапты. Мақсаты мектеп оқушылары мен студенттерге қазақ тілін үйрету. Ең кемінде қоғамдық көліктерде немесе сауда орындарында өздеріне керек сұрақтарды мемлекеттік тілде дұрыстап қоюды үйрету болып табылады. Бұл акция елбасының жолдауынан қанат алып, белсенді жастардың ұйымдастыруымен республиканың барлық өңірлерінде өтіп жатыр. Қарағанды шаһары да көштен қалмай, төл тіліміздің дамып, көркеюі үшін бар күшін салуда. Студенттердің өзін-өзі басқару және дамыту қоры мәңгілік ел акциясының өтуіне мұрындық болып, көптеген студенттер мен мектеп оқушыларын мемлекеттік тілде баулуға кіріскен. Бізде мәңгілік ел деген стратегиясы өтіп жатыр. Ол стратегия қазақ тілін дамыту үшін өтіп жатыр. Біз қала тұрғындарына парақтарды
парақтарды таратамыз. Акцияны ұйымдастырушылар қазақ және орыс тіліндегі сөйлемдердің аудармасын жасап, арнайы кітапшалар мен парақшалар дайындаған. Осы кітапшаларды Абзал сауда үйіне келген тұрғындарға таратты. Шаһарымыздағы жоғарғы оқу орындарының бірінде оқитын Қамажай Қырғызбек те бұл акцияны қолдап, тілдің көркеюіне көп пайдасын тигізетіндігін атап өтті. Мәңгілік ел акциясының басты мақсаты студенттер мен оқушыларға қазақ тілін үйретіп, дұрыстап сөйлеулеріне көмектесу. Ол үшін арнайы сайттар ашылып, көптеген шаралар жоспарлануда. Талғат Қалиұлы, Шалқар Алтынбек, Асылқан Амантайып, бірінші қараған телеарнасы. Хабарымыздың соңында қарағандылық тәртіп сақшылар арасында әкем, анам және мен спорттық отбасымыз атты сайыс өтті. Аталмыш шараға әртүрлі номинациялар бойынша 10-ға тарта команда қатысып, бақтарын сынады. Әр команда тобы 4 адамнан құралды, 2 ересек адам мен 2 бала болды. Полиция қызметкерлері отбасылармен бірге жүгіру, секіру секілді ойындар арқылы сайысқа түсті. Спорттық жарысты ашқан облыстық ішкі істер департаменті бастығының орынбасары сайыстың маңыздылығын баяндап, қатысушыларға сәттілік тіледі. Я хочу пожелать всем участникам достойно продемонстрировать свои силу, ловкость, смекалку, честной борьбе, пускай победит сильнейший. Салауатты өмір салтын қалыптастыру мен отбасылық құндылықтарды насихаттауға бағытталған спорттық жарыс барлығы 9 команданың басын қосты. Қатысушыларды қолдауға олардың жақындары келді. Бірінші орынды қанжығасына байлаған Зениддиновтар отбасының ұйымдастырушыларға деген алғыстары шексіз. Бұл фестивальға бар күшімізді салдық. Менің екі ұлымда спортпен шұғылданады. Ұйымдастырушыларға ризашылығымды білдіргім келеді. Мандай шараларды жиі өткізіп тұру керек. Осылайша екінші орынға Сейдуалиевтер отбасы ие болса, үшінші орынға Бабайбековтер жанұясы жайғасты. Ал ішкі істер департаменті бұндай спорттық жарыстарды неғұрлым жиі өткізуді жоспарлап отыр. Тіпті бүгінде 46-тың 6-сы күні өтетін денсаулық фестиваліне қызу дайындық басталып кеткен көрінеді. Мирамгүл Салқынбаева, Асылжан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы, эфирде жүздескенше аман болыңыздар.